Ассаламу алейкум, ардақ тағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламызда құрылыс жабдықтарын сататын ірі сауда орталығы өртке оранды. Қарағандыда уақытша ұстау изоляторынан бір жазасын өтеуші қашып кетті. Облысымызда алғашқы суда құтқару бекеті ашылды. Бүгін қасиетті ораза айт мерекесі басталды. Осыған орай таңертең барлық мешіттерде айт намазы оқылды. Биылғы жылдың бір ерекшелігі халықтың шамадан тыс көптігі болды және қазаққа салт-дәстүр насихатталып, ұлттық спорт ойындары ұйымдастырылды. Шахарымыздағы мұсылман қауым таңғы мезгілде мешіттерге жиналды. Алдымен бас имам жиналған көпшілікке айтпен мерекелік намаздың қасиетіне тоқталып, көпшілікке түсіндіріп өтті. Сағат тілі таңғы жетіні көрсеткенде мұсылман қауым ең тіресе қатарға тұрып айт намазын оқыды. Ақсақалдар да ораза айтында тілек тілеп ақ батасын арнады. Алла тәуелсіздігімізді қайырлығын, берекелігін, мықтылығын нәсіп етсін. Ел ұлын іргемізге Алла бүтіндік беріп, патшамызға нысақ деп, дін басшыларымызға Алла қуат бер, қажы қайрат сабырлық бер. Егін елі бақытын бер, Алла кеңге жүгіні болса ғапыр рахмет. Айтың амандығын, жылдың есендігін бер. Рахымыген Алла бата дұғамызды қабыл етті. Иләһи әмин. Ұлық мейрамды барша ислам мемлекеттерімен қатар елімізде ерекше кейіпте атап өтуде. Мешіттермен бірге мұсылмандардың қатары жылдан жылға артып келе жатқанына көрген көз куә. Ғибадат үйіне сыймаған намазхандар мешіт алдында далада тұрып ғибадат жасады. Айт намазына шамамен 6000-ға жуық жамағат жиналды. Биылғы жылда ораза айтыны біз ерекше атап өтіп жатырмыз. Мешітке негізі 4500-ға шейін адам сияды, бүгін адамдар сыймады. Сол далада көп жамағат далада тұрып намаз оқыды. Бұл күні жауласқандар достасып, ағайын туыс достар бір-біріне қонақ болып айттауда осы мерекеге тән қасиет. Халықтың ынтымағы артса, мемлекеттің де іргесі бүтінделмек. Сол себепті еліміздің бас мүфтиі Ержан Қажы Малғажыұлы биылғы жылды дін мен дәстүр жылы деп атаған. Мейрамға келген халық ұлттық спорт түрлерінен бақ сынасып, түрлі ойындар көрсетті. Мен өзім кезінде күреспен қатысқан, жаңа гір көтеруге көтердім. Гірден 44 рет 16 килограммдық гірді көтердім. Және осы бүгінгі айт намазының ерекше өтуіне өзім бір тәнті болдым. Және де келесі жылдағы әрбір айт намаздары үстіп өтсе деп өзім тілектеспін. Таңертең тұрып ерте өзім жұмыстан кейін кеше кешке келгенімде таңертең ерте тұрып айт намазына барып өзім бір тазартқым келген. Той халықтың қазынасы. Қазақ дәстүрінде салтанатты күндерде балуандар белдесіп, ақындар жыр төгеді. Бұл күні де шайырлар жырдан шашу шашып, ел көңілін бір серпіп тастады. Салтанатты тойдың тізгінін ұстаған тілеген әділіп те өз пікірін өлең шумақтарымен жеткізді. Аллаға керек таза жүрегі күн, Рамазан 12 айдың султаны еді, сауабыңда еселеп жүреді күн, жәннаттың райын атты қақпасынан ораза ұстағандар кіреді екен. Тойға ұлассын, айт намазы құтты болсын. Мереке ұлттық спорт ойындары мен облыстық және қалалық мешіттерде жалғасын тапты. Мұнда кір тасын көтеру, найзалақтыру, садақ ату, арқан тарту, қазақша күрес барлығы да көрерменін шулатып, көпшілікті қызықтыра түсті. Бәйгеге әр ойынға 3 жүлде тағайындалған. Бірінші орынға араб елінен әкелінген жаңа Құран кітабы мен бағалы сыйлықтар тапсырылу көзделген екен. Биыл бір ерекше қазақтың ұлттық ойындары менен қазақтың дәстүрлерін дінмен сабақтастырып, сондай бір мереке түрінде өтіп жатыр. Елге осы айт тек қана бір намаз оқитын ғана емес, бұл кәдімгі мұсылманның мерекесі, жалпы ұлттық мереке ретінде атап өту мақсатында осындай бастама көтерілген. Ораза айты 30 күн пенделік нәпсіден тыйылып, жаман істерден аулақ болуға тырысқан жандардың ерекше құрметпен күткен мейрамы. Барша мұсылман адамзат баласына жер бетіне Алла Тағаладан жақсылық тілеген ізгілік күні. Ендеше ұстаған ораза, жасаған ғибадаттарымыз, айтымыз қабыл болсын ағайын. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гаухар Әбдірахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Түнгі бірлер шамасында қаламыздағы ірі құрылыс жабдықтар дүкені өртке оранды. 1500 шаршы метр жерді жалмаған тілсіз жаудың дәрежесі 4-ші рангқа дейін жеткен көрінеді. Қазіргі өрттің шығу салдары анықталу үстінде. Толығырақ апатты жағдайдың басқасында болып қайтқан тілші бейнематериалында. Өртті сөндіруге 30 сөндіру техникасы мен 123 қызметкері жұмылдырылған. Сағат түнгі 2-де басталған өртті таңғы 4:45-ке дейін ауыздықтаған. Әзірге тілсіз жаудың шығу салдары беймәлім.
Болған өрттің ранғы 4-ші ранг болды. Өрттің тез таралуына ол ғимараттың ішінде тез жанғыш заттардың көп болуы және хабар кеш түскені болды. Қазір өрттің шығу себебі анықталуды. Дүкенді жамылған өрт тауардың сауын қалдырмаған, кәсіпкерлердің айтуынша оттың қайдан шыққан анықтамағанға дейін әкімшілік тарабы қызметкерлерді ғимараттың ішіне жібермей жатыр. Наш находится в правом конце, говорят, что там сильная копоть. И пока еще все целое. Но мы не видим, мы не знаем. Бір қызығы, ғимаратта орнатылған дабыл құралғалары отты тана сала іске қосылған екен. Бірақ күзетшінің өрт сөндірушілерді тілсіз жау 1000 шаршы метрді шарпығанда ғана шақыруы күмән туғызады. Қазір дүкен басшылары өрттің себеп салдары анықтамағанша ешқандай да бір анықтама беруден бас тартып отыр. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары шағарымыздағы көше атауларын өзгертуге байланысты тұрғындардың пікірін білуге арная жиын өткізді. Онда 12 көше атын ауыстыруға байланысты ұсыныстар талқыланды. Шараға 150-де белсенді адамға қатысты номастикалық атауларға байланысты мораторий алынып тастағандықтан енді көшелерге лайықты ұлттық рухты айшықтайтын есімдер берілмек. Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысының 2-ші тарауы 5-ші тармағына сәйкес тиісті аумақ халқының пікірі мәслихаттың тұрақты комиссияларының өткізілген көпшілік тыңдауларының негізінде ескеріліп хастамамен рәсімделеді. 2014 жылдың ақпан айында әкімшілік аномастикалық топономикалық атауларды ауыстыруға байланысты шешім қабылдаған. Бүгінде аталмыш шара бойынша 72 ұсыныс келіп түскен. Оның ішінде 12 көшені атауды атқарушы орган өзгерту қажет деп тапқан. Ал Күнгей ықшам ауданында 32 аты жоқ көше бар екен. Егер ықшам аудандар жаңадан салынса, ондағы көшелерге ат қою керек. Себебі халыққа қызмет көрсету орталығына тіркелу үшін көше атаулары міндетті түрде керек. Бізде қаншама көшелер мағынасыз немесе атаусыз, кейбірі нөмірмен ғана белгіленген. Жаңа атаулар көпшіліктің дауыс беруімен қабылданды. Халықта әр түрлі пікірде болғандықтан тарихи есімдерді біреулер білмесе, енді біреулер ескі атаумен қала берсе деген көзқарастарында білдірді. Кейбір жандар тіпті келмеске кеткен кеңестік қайраткерлердің де атын атап жатты. Күнгей ықшам ауданына да жаңа атаулар ұсынылып,
жиналгандардын талкысына салынса, жазушы Камел Жүнүс орталык көшелердин бирине Шортанбай жыраудун эсимин берүү сурады. Акбай батыр үстүндө көшө барбы? Жок, коёго Акбай батырга. Карагандын ойуп турсондо көшөлөрдү атыктадыңдар деп бирөө. А күнгө сыякты жерлерге жай казактын бийлери байларын берип берсе болду дурус. Өйткени казактын бийлери ал каноош эмес, ал сактаушы. Ал орусту эсе болгон казактын бийлери. Мына ушуну түшүнүү керек кой. Жыйын барысында көше атауына байланыштуу көптөгөн келишпөөчүлүктөр болду. Ар ким өзүнө тартып, эч ким биле бермейтин эсимдер де аталды. Карагандыда өзге улуттар көп турат. Ар казактардын өзү ана тилин, тарыхын биле бермейт. Сондуктан алдагы убакта ғалымдар менен биликтүү мамандардан убакытча комиссия курулуп, силер накт чечимдер чыгарса деген сунуштар да болду. Жаңабек Наров, Кайрат Рашитов, Каухар Абдрахманова, 1-ші Караганды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағандыда уақытша ұстау изоляторынан бір жазасын өтеуші қашып кетті. 5 жылға бас бостандығынан айырылған азамат бұл әрекетке сүйіктісімен ұрысып қалған үшін барғанын айтып отыр. Қарауылдың бақылауынсыз жүруге рұқсат алған 25 жастағы тұтқын АК-159-да бір мекемесінен басшылықтың бекіткен жерінен тайып тұрып, жақын жердегі елді мекенге қарай бағыт алған көрінеді. Бірақ бір тәулікке жетпей қолға түсті. Аталған фактіге қатысты 358-ші бап бойынша қылмыстық іс қозғалып қойған қылмыстық атқару жүйесі департаментінің өкілдері енді қашқын тергеу изоляторы емес, түзеу мекемесіне ауыстырылатынын айтады. Кеше болған оқиғаны растаймыз. 1989 жылғы азамат мекеменің маңайынан өз еркімен шығып кеткен. Біз онымен сөйлестік, қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, ал азаматқа қатысты ешқандай да жаза қолданбаймыз. Себебі ол қылмыс жасаған жоқ. Бірақ жаза ретінде осы уақытқа дейін тергеу изоляторында қамауда отырған жігітті түзеу мекемесіне аудардық. Қарағанды облысында 119 мешітте 140 имам қызмет атқарып отыр. Олардың біліктілігі және діни экстремизм мен терроризмге қарсы күрестің жұмысын арттыру мақсатында семинар өтті. Діни экстремизм және терроризмге қарсы әрекет ету семинары бірнеше мақсатқа бағытталған. Адамның, қоғамның және мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Діни экстремизмнің шығуы мен терроризм қауіп-қатерлігінің алдын алу, жетілдіру болып табылады. Бүгінде республика көлемінде 9 медресе болса, аймағымызда 119 мешіт бар. Онда 140 имам жұмыс істейді. Дін өкілдерінің біліктілігін жыл сайын арттырып отырады. Жастардың діни идеологиясын түзейміз дейді Қарағанды облысының бас имамы Өмірзақ Бекқожа. Кезінде діни мамандардың жетіспеушілігіне, діни кадрлардың жетіспеушілігіне байланысты негізі бұрын шала сауатты адамдарды да біз мысалы жұмысқа алуға мәжбүр болғанбыз. Қазіргі заманда тек қана діни оқу орындарын жақсы нәтижемен аяқтаған бітірген адамдарды ғана діни қызметке алу жолы қарастырылған. Семинарға қатысушылардың алдында төтенше жағдайлар департаменті, ұлттық қорғаныс комитеті және ішкі істер департамент қызметкерлері сөз сөйледі. Діни экстремизм және терроризмге қарсы әрекет ету бойынша мемлекеттік бағдарламалардың негізгі бағыттары туралы айтты. Қоғамда оның ішінде жастар арасында діни экстремизмнің алдын алуды күшейту қажеттілігіне ерекше назар аударылып жатыр. Десе де өкінішісі Жезғазған мен Сәтбаевтан Сирияға бірнеше жерлестеріміз аттанып та үлгерді. Мүдделі мекемелер оны діни сананы қалыптастыру кезінде насихаттау шаралар жетіспей, бақылау әлсіздеу болды деп түсіндіріп отыр. Қазір бір кішкене қалыптасты, дұрыс сала қалыптасты, ал негізінде енді оны жасыра алмаймыз. Сирия мемлекетіне осы Жезғазғаннан Сәтбаевтан көптеген жас бауырларымыз бір жалған идеологияға алданып кетіп қалған жағдайы ол фактісі орын алғаны оны біз орын алғанын біз мойындаймыз. Семинар соңында қатысушылар мамандарға объектілерде қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары бойынша сұрақтар қоюға және діншіл конференция өкілдерімен әңгімелесуге мүмкіндік алды. Гүлназ Емірханқызы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда алғашқы суда құтқару бекеті ашылды. Приозерск қаласында өткен ашылу салтанатына төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко мен Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Сабыржан Ыдырысов қатысты. Жергілікті өнерпаздардың ұйымдастыруымен концерттік бағдарлама қойылып, тілектерден шашу шашылды. Балқаш көлінің жағалауында орналасқан Приозерск қаласында суға кеткен демалушылар мен балықшылардың саны жыл сайын көбеюде. Құтқарушылар бір жыл ішінде бой көтерген станса қауіпсіздік ережесін сақтамағаннан болатын қайғылы оқиғалардың алдын алуына үлес қосатынына сенімді. Оның үстіне жаңа нысан 20-дан астам төтенше жағдайлар мамандарын жұмыспен қамтамасыз етіп отыр.
так буквально год назад. Шынын айтсақ, осыдан бір жыл бұрын осы стансаның бірінші кірпіші қойылған болатын. Көріп тұрғандарыңыздай ғимарат тұрғызылды. Балқаш көлінің шығыс жағалауында жыл сайын жаңа ғимараттар салынып, келушілер сан артуда. Суда құтқару станциясының ашылу салтанатына төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко мен Қарағанды облысының әкімінің орынбасары Сабыржан Ыдырысовтар арнайы қатысты. Аталған ғимараттың салынуына үлес қосқан бір топ азаматтарға алғыстарын білдірген олар жұмыстарына табыс тіледі. Құрметті қала тұрғындары, сіздерді бүгінгі қаланың ең маңызды оқиғасымен құттықтаймын. Баршаңызға денсаулық, бақыт, еңбек жолдарыңызға табыс, жоспарларыңызға іске асуын отанымыздың өркендей берін тілеймін. Жаңадан салынған бекет арнайы кемелермен бірге қадағалау техникаларымен жабдықталған. Құтқарушыларға арналған спорттық зал, қауыз салынса, демалушыларға бірінші медициналық жәрдем көрсететін бөлме ғимараты да қарастырылған. Суда құтқару станциясы Қазақстан Республикасындағы моноқалаларды әлеуметтік экономикалық дамыту бағдарламасы аясында салынды. Ол Қарағанды облысының аталмыш өңірдегі барлық бөлімшелерінің орталығы болуға бейімделген. Сегодня испытываю большое чувство радости. Мен бүгін өте қуаныштымын. Себебі мұндай ғимарат суда құтқару станция құрылысы ел тарихында бірінші рет салынуда. Бұл ғимарат Приозерск қаласын дамыту бағдарламасы аясында іске асырылған. Бұл шынын айтсам біздің еліміздің мақтанышы. Қарағанды облысына іс сапармен ат басын тіреген Владимир Башко номері 47-ші өрт сөндіру бөлімінің жұмыс барысымен танысып, құрылысы салынып жатқан шипажай кешенін аралады. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші қараған телеарнасы. Бүгін тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне 11 жыл толды. Аз уақыт ішінде банктің көмегімен 30 мыңнан астам қала тұрғыны пәтер кілттерін алып үлгерді. Шаһарымыздағы алдыңғы қатарлы қаржы институттардың бірі болып табылатын мерейтой иелерін құттықтап, алғыстарын білдіруге тұтынушыларды асықты. Елбасының тапсырмасынмен берілген қаулыға сай тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өз жұмысын 2003 жылдың 13 шілдесінен бастаған болатын. Қазіргі таңда қала тұрғындарына қызмет көрсетіп келе жатқан банктің 42 өкілі бүгінде екі бағытта қызмет атқарады. Оның басты мақсаты әкімшілікпен бірге отырып, мемлекеттік бағдарлама арқылы берілетін жаңа үйлерге аз мөлшердегі пайыз есебімен тұтынушыларды несиемен қамтамасыз ету. Біз мемлекеттік бағдарламамен берілетін тұрғын үйлерді тұтынушыларға барынша несие берумен көмектесеміз. Біздің басты мақсатымыз да осы. Қарағанды қаласының өзінде 3000-ға жуық тұрғын жаңа үймен қамтамасыз етілді. Бұл 11 жылда көрсеткен жұмысымыздың еңбегі деп санаймын. Тұтынушыларға қызмет көрсетудің қиын екендігін жасырмаған банк қызметкерлері 11 жылда республика деңгейінде айтарлықтай орын алғанымызға ризамыз дейді. Бұл біріншіден тығыз клиенттермен қарым-қатынас, клиенттердің тұрғын үй жағдайын түзету, көмектесу өз тарапынан максималды халықты мен қамтамасыз етуді ұрып тұр. Біздің банктің туған күніне орай біз осындай мереке жасадық. Сол мерекеге байланысты барлық Қарағанды қаласының тұрғындары және де қонақтарын біздің банкқа шақырамыз, келіңіздер. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы бір емес екі мәрте пәтердің кілтін алған Қарағанды гуманитарлық колледжінің ұстазы салтанатты жиынға арнайы келген көрінеді. Банктің тойына әдейі келіп тұр. Өткен себебі бұл банкке сондай жаңағы ризашылығымды білдіргім келеді. 2005 жылдан бастап мен осы банктің клиенті болып табылам. Соның арқасында мысалға жаңағы өзіме екі рет пәтер алдым. Сонымен қатар отбасым, балаларымда мысалға осындай жағдайда жаңағы пәтер алып, үлкен қазір соның арқасында үлкен де кең жаңа үйде біз тұрып жатырмыз. Шара барысында банк басшысы қызметкерлеріне құрмет грамоталары мен естелік сыйлықтарын табыс етті. Мерекелік жиын әуен тобының орындауындағы әндермен жалғасын тапты. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдым атпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Ораза айт мейрамы құтты болсын ағайын.